Нұр Отан партиясының хатшысы Ғабидолла Абдырахымов партия активмен кездесті. Партия төрағасының тапсырмаларын орындалу барысы бойынша алғаш білім басқармасының басшысының есебін тыңдады. Исатай Сағындықов облыстағы 3 ауысымда білім беретін 12 апатты 19 мектептің барын атады. 3 ауысымды мектептердің шешімі тек жаңа мектептер салу деп атап көрсеткен бас ұстазға депутаттар жанама ұсыныс айтты. 3 ауысым 7-ден кейін, яғни 6 жарымдан кейін уже қараңғы болып жатыр. 8-де үйіне 8 жарымда жетіп жатқан оқушылар бар. Көп ата-аналар күтіп алады, көп ата-аналар күтіп аламайды, бала қараңғыда қалып кетіп жатыр. Шешімін айтып жатыр мектепке жиналысқа барғанда. Қасындағы іргелес жатқан мекеме бар, соның 2 бөлмесі болса, жалпы 1-ақ бөлмесінің өзінде есептегенде 30 бала түске дейін, 30 бала түстен кейін оқыса уже 60 бала. 2 бөлмені жалғалатын болсаңыз, уже 120 бала. Сондай шешімдерін ұсынып жатыр. Бұл заңға қайшы болмайтын болса, келесі жылға осындай бюджетке қарастырылса. Ұлттық бірыңғай тестілеу бойынша оңтүстік Қазақстан облысы республикада былтыр 19-шы орыннан көрінген. Облысымызда үздік оқушылар саны көп болғанмен төмен көрсеткіштің себебі жаңа оқу бағдарламасы бойынша ұйымдастыру жұмыстарының төмендігінен дейді. Ал партия қатысушысы өзі Шымкент қаласының әкімі қызметін атқарған тұста директорларды конкурс арқылы алған озық тәжірибесін айтып, сол уақытта еріксіз есіне алды. Я мен қала әкімімен, Нұрекеңмен де сөйлестім, кеше ғана сіздер ғана конкурс өткізіңіздер. Қалада оны біз 2 жылдан бері өткізіп жатырмыз. Өте үлкен нәтижеге жеткен сияқтымыз. Сол тәжірибемді мен ойымша қолға алса болатын шығар деп ойлаймын. Ал денсаулық саласында ана өлімі бойынша былтыр көш бастаған оңтүстік Қазақстан облысы биыл 9-шы орынға түсіпті. Онкология мен туберкулез диспансерлерін қала сыртына көшіру жұмыстары қарқын алыпты. Электронды жүйеге 2018 жылдың 1-ші жарты жылдығында толық көшуге көпшілік алдында уәде еткен Мұхан Егізбаевқа партия мүшелері тарапынан бір дәрінің әртүрлі бағада сатылуы жөнінде сауал қойылды. 150 жиі қолданатын дәрі-дәрмектердің бағасын өсірмеу бойынша меморандум түзілген. Осы дәрілердің бағасы көтерілген жоқ. Қазіргі көтеріліп жатқан дәрілердің барлығы мына шетел мемлекеттен келетін дәрілер. Бұның барлығы мына бизнес өкілдерінің өздерінің енді қазіргі таңда олар енді әрқайсысы қай жерден сатып алды, қандай бағамен алып келді, оған біз денсаулық сақтау басқармасы шектеу қоя алмаймыз. Бірақ бұл жөнінде денсаулық сақтау министрлігі бұл жөнінде хабардар. Ал облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының бастығы Мұхит Отаршиевке атқарылған жұмысты баяндаудан гөрі өзінің орынбасары Сәтжан Полатовқа қатысты қандай шара қолданғанын сұрады. Бұл жерде былай айтқанда енді негізінен алаяқтық салдарынан болған жағдай болып табылады. Және де осы оқуға жөнелтілген адамдар және оқытып отырған азаматтардың кішкене құқықтық жағынан сауатсыздық жағынан болып отырады. Бірақ та Баймұхамбетұлы, мен сізге айтатын, сіз мен білмеймін, сіз оны тыңдамаған шығарсыз. Жаңағы ұсталған адамдардың сөйлеген сөздерін нелерін естісеңіз, ол жерде это прямое хищение и воровство. Просто и все. Жаңағы оқыту үшін беріп жатқан ақшаларының жартысын алып қоямын. Это открыто, говорят все, понимаете? Нет. Вот такие мы сидят, со, кай аудандарда, айтыңыз, со, аудандарда? Байдыбек, Отырар, Төлеби аудан. Төлеби ауданда ең көп, және де, бұл жерде... Вот Байдыбек, пусть объяснит, со, Созақ. Кей мамандардың құқықтық сауатсыздығы төмен дегеннен әрі салмаған басшы бір күнде 5-1-де бөлім басшыларының парамен ұсталуында түсіндіре алмады. Ал Бәйдібек ауданының әкімі жүйеде бір былықтың барын айтады. Бірақ енді осындай мәселе болып жатыр деген біздің шүйіп-пысырық түсімізге кірген нәрсе емес. Ол жігітті алдында басқа мәселе жөнінде де біз қызмет мәселесін қарағанбыз. Бірақ енді қазір соңғы нәтиженің барлығы сол жігіттердің сол тірлікке барғандығы, сондай тірлікті істегендіктерінің барлығы анықталып отыр. Біз басқа мемлекеттік қызметкерлердің барлығымен де осындай әңгімелер жүргіздік. Бұл жерде енді тек қана өзінен емес, оның басқа да облыстың жаңағы сол басқарманың басшысының орынбасарының сол нәрсеге қатысты болуы бұл нәрсені көп нәрсеге ойландырады. Әлі де болса бұл жүйеде бір дұрыс емес нәрселердің бар екендігін білдіреді. Ол тек қана біздің ауданда ғана болған жағдай болса,
мен түсінер едім, бізде бір сондай кемшіліктер бар, біз оны мойындайық деп. Бірақ басқа аудандардан да осындай жағдайлардың шыққандығы сол системада отырған сол жаңағы сөз қалып отырған азаматтың сол нәрсеге қатысы. Жоқ, бес ауданды бір күнде ұстады деген мәселе, ол значит просто басқалар ұсталмай қалды. На самом деле, это есть везде, это означает. Просто кому-то повезло. Если былай шынды айтқан кезде, другим просто повезло. А этим не повезло. Әлеуметтік салада арызданушылар қатары көп. Президент әкімшілігі жетті қадағылап отырған жайт екінші рет қайталанса жақсы болмайтынын Отаршиевке түсіндірді. Бұл өте толғандыратын мәселе. Президент әкімшілігі отыр. Бұның бәрі справкаларда бәрі жерде қазір жазылып кетіп отыр. Просто қалатын нәрсе емес бұл. Слабое звено в работе акимата, да? Он иногда не уследишь. Поэтому соның бәрін сіздер дұрыс адамдарды өрге қойып, күнделікті бақылауда ұстап отыру керек. Басшы болған соң жұмысты жүйелеп, электронды форматқа көшу ұсынысын айтты. Коррупционерлерде емес, жұмысты білетін дұрыс адамды қою қажеттігін алға тартты. Нұр Отан партиясының хатшысы Ғабидолла Әбдірахымов білім саласы мен денсаулық саласына қатысты айтылған сын ескертпелерді түзетуге бір ай уақыт беріп тарқасты. Рабиға Бақытжанқызы, Руслан Насиров, Нар-Ньюс.